Эй, баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен мен, Ернар. Достар, бізде бүгін новый форматтағы видео. Достар, алдында мен Майнкрафт және де Free Fire ойындарын түсірдім, бірақ олар сіздерге қатты өтпепті. Сондықтан мен қайтадан Брукхейвен оқиғасына оралатын боламын. Достар, неге качество әдемі, неге әдемі және қатпай тұр десеңіздер, мен өзіме iPad алдым десем де болады. Бүгін біз новый форматтағы видеоны түсіреміз. Ал ендеше кеттік. Ё-моё, мама келіп тұрғызып жатыр. Не дейді? «Қалайсың, балам? Кеттім, мә саған, — дейді, — ақша береміз». Мә, мама күніге жұмысқа шығады, өмір осы ыстық тамақ ішпейтін болды. Оның ақшасын алып алайын. Болды, болды, мама, қазір жұмысқа кетесің, мен сізді шығарып, есік құлыптап алайын онда да. Мә, ше, ұйқым әлі келіп тұр, даже азан болып қалыпты ғой. Давай, мама, машинаң үй жаяу барасың ба? Машинаң алмаса, ана гаражда тұрған еді ғой, гараж ашық тұр енді. Көрсейші, машинаңды шығарып ал, мен қазір үйге барып не істеп келейін. Қазір шығарып алмамын. О, мама машинасын шығарып алыпты. Гараж жауып жіберейін. Болды, давай, мама, жолың болсын. Мә, достар, бүгін бізде осындай, короче, видеода не, холодильникте не бар өзі, как көрейінші. Холодильникте анау мынау жейтін, кешегіден қалып кеткен пицца, анау мынау бар. Қазір мен онда, достар, немеге барып келейін де, магазинге анау мынау алып дегендей ше. Қазір мен великка, мен өзімнің велигімді шығарып алайын. Магазинге барып анау мынау алмасам, ақша берді қанша дегенмен. Қазір телефонды қазір бүйтіп қарап жіберейінші. Екі қолсыз-ақ әдемі ғой, көрдіңіздер ма? Мен детский жақтан пиццерияға барамыз ба или мынандай жаққа барамыз ба? Қаяққа барсақ болады? Мынандайдың ішіне барсақ қойшы, бұл жақта емес, ана бургерханаға барайық. Бургерхана қой өзі, бургерхана мініп тұр. Осыған қазір барып, анау мынау жеп ұрып алмаймыз ба, иә? Бүйтіп түсе салайын да. Мына ішіне ше, қап қараңғы, ё-моё, қап қараңғы болып тұр ғой. Мына свет жағу керек еді негізі. Мына свет жағу керек па? Жағуға болады екен свет. Бәсе, жағып алдық. Қазір мен осыны алайын, сосын жалғастырамын. Ал, достар, мен анау бағанағы мынандай бір комбо пиццаны алып алдым. Қазір үйге қарай ұшып баратын боламын. Мен өзімнің бағанағы велик, ойбай, ана жүйрік велик қой. Мен өзімнің бағанағы велигімді алып алатын боламын. Сөйтіп тез тез қарай, үйге қарай ұшатын боламын. Қазір менікі 17-рет. Мен қаяқтан келдім? Мен жатасып қалдым ғой. Мына жақтан келдім мен. Қазір осы жерлерден баратын боламыз. Достар, арна құра тұрғанша арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Достар, тез тез 800 подписчикке жететін болайық. Менің досым бар, оның да арнасына тіркеліп кетейік. Оның атын оң жақ астыға қалдыратын боламын. Дегенше үйге келіп те қалыппыз. Мына великті мына жаққа қоя салайын да, қазір бүйтіп бүйтіп қоя салайын. И үйге мына жаққа бүйтіп ашайық и кіріп, қазір мен тамағымды ішіп алайын. Мына жақта не деп жатыр өзі? Қазір тез тез отырып, мына жаққа тамақ ішіп алатын боламын. Ал маған ас болсын. Ал ендеше, қазір жеп болған соң кездескенше. Ал, достар, мен тамағымды ішіп болған болатынмын. Ал ендеше, бүгін далаға ойнап келу керек, күн жылы болып тұр. Қазір мына жаққа, достар, мынау не, кім, кім? Қазір мыналарға звондап ма? Е, мыналар ұрып жатыр ғой. «Сіздер кімсіздер?» Жазып жіберейінші, «Сіздер кімсіздер?» деп. Қазір мына бүйтіп басайын да. «Сіздер кімсіз?» Біз светке келдік. А, достар, свет тексеруге келіпті ғой. Иә, болды, есікті ашып жіберейін. Қазір светті тексере берсін, қазір свет тексере берсін. Қазір свет тексересіздер ма? Қай жер свет? Қазір жүріңіздер, көрсетіп жіберейін. Мына жақта свет. Кет, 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 свет мына жақта. Мынау кім? Ё-моё, қазір свет тексеріп жіберейік. Свет мына жақта негізі, свет негізі міне мына жақта тұр ғой, мына полкта свет тексеретін. Тексере бересіздер ма? Мына а а а, айбай, айбай, маған не болды өзі? Айбай, басым, айбай, ай, басым деген ауырып кетті. Мыналар мені қайда алып бара жатыр екен? Ё-моё, бекер дискті аштым десем де болады. Ай, басым, ай, басым, басым. Қайда келдім өзі? Айбай, мынаны қазір айналдырамыз. Оу, жоқ, қаш, қаш, ё-моё, қаш, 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 қаш. Мә, ё-моё, қаш! Маған, мен тышқанға айналдырамыз дейді. Қаш, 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 қаш! Ойбай, мә, мамаға тез, тез звондауым керек. Қаш, қаш, маманың нөмірі қақта. Мә, мамам өзі жұмыста деген. Ё-моё, қаш, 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 қаш! Мен өліп қалдым. А, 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 а. Ал, достар, бұның жалғасын көрем десеңіздер, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер, сосын жалғасы шығатын болады.